Ассаламу алейкум ардақтағайын, эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Кеншілер шахары Астана күнін тойлады. Салтанатты кездесулер, концерттік бағдарлама мен спорттық сайыстар. Бәрі де елордамыздың туған күнін тойлауға алаңға жиналған қарағандылықтарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Қарапайым сұрақтарға жауап бер де экспоға билет ұтып ал. Жастар ресурстық орталығы қоғамдық көліктерде жолаушылар арасында түрлі викториналар жүргізіп, жеңімпаздарды халықаралық көрме билеттерімен марапаттады. Қарағанды волейбол клубы жеке меншікке беріледі, немесе таратылуы мүмкін. Қарағанды облысы Астана күнін кен ауқымда атап өтті. Бұл күн аймақ басшысы Ерлан Қошанов елбасымен бірге қызмет атқарған замандастарымен кездесті. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде оқыған болатын. Облыс әкімі құрметті қонақтармен бірге аталмыш білім ордасын аралап шықты. Нұрсұлтан Әбішұлы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін 1962-1965 жылдар үш жыл оқып, одан зауыттың ФТУ-сына ауысып барған. Елбасы онда инженер металлург мамандығын алып шыққан. Білім ордасының ұжымы Нұрсұлтан Назарбаев оққан кездегі арнайы құралдарды әлі сақтап қойыпты. Президенттің бұрынғы әріптестері университеттің инновациялық жобалар көрмесін, инновациялық оқыту орталығын және елбасы атындағы инновациялық зертхана мен музейінде болды. Экскурсия барысында облыс әкімі қонақтарға алғыс хат пен Экспо халықаралық көрмесінің билетін табыстады. Сондай-ақ Астана күнінде қаламыздағы орталық саябақта мерекелік концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Мерекені тамашалауға аймақ басшысы Ерлан Қошанов пен елбасымыздың Қарағанды қаласындағы еңбек жолы кезеңінде қызметтес болған Жора жолдастар қатысты. Қазақстанның басқа да облыстары сияқты кенді қала Қарағанды да Астана мен елбасымыздың туған күнін жоғарғы деңгейде атап өтті. Орталық саябақта өткен мерекелік концерттің шымылдығы Астанаға арналған шағын театрландырылған бимен ашылды. Туған күн қарсаңда арнайы шақыртылған елбасымызбен қызметтес болған ақсақалдар қатарда елордаға деген ақ тілектерін жолдады. Қазірде Теміртау қаласының құрметті азаматы атанған Ермек Төлебаев ақсақалда 1962 жылы елбасымызбен бірге бір оқу орнында білім алған екен. Өткен айрықша сағынышпен еске алған Ермек ақсақал Нұрсұлтанда ермен замандас болғаныма бақыттымын дейді. Шуақты жаздың бел ортасында келген қос бірдей мерекемен аймақ басшысы Ерлан Қошанов та қала тұрғындарын құттықтады. Өз сөзінде Ерлан Жақанұлы егемендік алған 26 жыл ішінде Астанадай алып қала салған жалғыз қазақ елі ғана, ал барша ұлт пен ұлыстың басын қосып еңселі елордаға біріктірген елбасымыздың ерен еңбегі сол ішінде Астанада президентімізде халық үшін қадірлі есімдер деді. Осы 18 миллион қазақстандықтарды біріктіріп отырған бір ғана елорда, бір ғана елбасы бар. Ол біздің Астана, ол біздің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Кеше ғана елбасымыз барша жұртты Астана күнімен құттықтап, біз ғасырлар тоғысында жаңа мегаполис салған жалғыз ғана мемлекет екенімізді атап өтті. Осы жылдар Астанамен бірге барлығы жаңарды, жаңа ұрпақ өмірге келді, ұлт келбеті өзгерді. Өзгерсіз қалған бір ғана нәрсе бар. Ол біздің бірлігіміз, ол біздің ынтымағымыз. Ал мерекелік бағдарламаның ресми бөлігінен соң елімізге танымал эстрада жұлдыздарының қатысуымен үлкен концерт өз жалғасын тапты. Жанайдар Макен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарапайым сұрақтарға жауап бер де экспоға билет ұтып ал. Астана күні қарсаңында осындай акция өткізген Қарағанды жастар ресурстық орталығы қала тұрғындары үшін 50 билетті ұтысқа салды. Акция қарапайым халық үшін болғандықтан қалашылық автобустарда ұйымдастырылды. Астана күні қарсаңда 53-43-45 автобустарының жолаушыларына өздері күтпеген сыйлық дайындалды. Экспо билеттері тігілген ойынның шарты да өте қарапайым. Астана Қазақстан елі тақырыптарында келген оңай 10 сұраққа жауап беріп, экспоға тегін жолдама алуға болады. Жалпы бүгінгі біздің осы жастар ресурс орталығымен бірігіп,
Қарағанды қаласының жастар мәслихаты осындай акция ұйымдастырып отыр. Яғни жалпы бүгін 30 шақты экспоға арналған билеттер таратылатын болады. Яғни бұл халықтың білім деңгейін анықтау үшін және ақпараттану деңгейін анықтау үшін өткізілетін акция болады. Бұл акцияда сіздер тегін билет ұтып аласыздар. Бұл үшін сіздер мынандай сауалнаманы толтыру керексіздер. 10 сұраққа жауап бересіздер. Осы 10 сұрақтан 8-ine жауап берсеңіздер, тегін бір билет береміз сіздерге. Өзінің жүру жолын оңтүстік шығыс ауданының автобекетінен бастаған 45-ші автобус дәл осы акция үшін таңдалып алынған автобустардың бірі болды. Бастапқыда оңай сыйлыққа сене қоймаған халық 1-2 түс иелерінен соң белсене ойнай бастады. Айта кетейік, жалпы акция шеңберінде 50 экспо билеттер ойнатылды. Ұйымдастырушылар халықаралық көрме аяқталғанша халық үшін мұндай акцияларды жиі ұйымдастырып отырамыз дейді. Жанайдар Майкен, Сергей Высокосов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Астана күні қарсаңында қаламыздағы орталық саябақта қарағандылықтар үшін мерекелік шаралар легі ұйымдастырылды. Әдеттегіде жастар ресурстық орталығы Кюзи Лайф жобасын ұсынды. Биылғы шара Экспо 2017 көрмесі тақырыбына арналған. Дәстүрлі Кизи Лайф жобасы шахарымызда осымен үшінші мәрте өткізілуде. Осы жолғы шара Халықаралық Экспо 2017 көрмесі тақырыбына арналған болатын. Мерекелік шара барысында қала тұрғындары Яллай жастар ақпараттық электрондық көрмесімен танысты. Бүгін жалпы Астана күні қарсаңында Экспо 2017 мемлекеттік көрмесіне арналған іс-шарамызды бастап кеттік. Қала төңірегінде біз жастар ресурстық орталығы жыл сайынғы Кейзи Лайф атты жобамызды әзірледік. Міне тура артында мынау Кейзи орналасқан. Сонымен қатар шара барысында 6 бақан тігіліп, ұлттық ойындарда ойнатылған болатын. Спорттық сайыстарда жеңімпаз атанғандарға Экспо 2017 көрмесіне билеттер таратылды. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Бұқар Жырау ауданы Керней ауылында Керней саябағы ашылды. Аталмыш шара Астана күнінің қарсаңында өткізілді. Мереке аясында елбасының өңірлерді жасылдандыру және туған жер бағдарламасы аясында саябаққа тал отырғызылып, ауыл өнерпаздары өнер көрсетті. Аталмыш шараны Керней ауылдық округі мен Көкбөрі Керней баба қоры бірлесіп атқарды. Керней ауылының орталығындағы саябақ Көкбөрі Керней баба қорының қолдауымен ашылды. Ал ағаштар орман шаруашылығы бағынан әкелінген. Мұнда 160 қайың көшеті егілді. Күзде тағы да қарағай талын отырғызу жоспарлануда. Саябақтың аумағы 1400 шаршы метр. Енді бұл алаң абаттандырылып, талығу жұмыстары алдағы уақытта да жалғаспақ. Ал бар жұмысты ауыл халқы мен орман шаруашылығы қызметкерлері атқарыпты. Саябақты ашуға жалпы 800 мың теңгеден астам қаржы жұмсалған. Негізгі қаражатты кәсіпкер Ұлан Әбдіханов аударған екен. Саябақ мәселесін көптен бері ауыл азаматтары айтып жүрген. Алайда оған арнайы қаражат қарастырылмағандықтан көпшіліктің ұсынысы кейінге шегеріліп келген. Енді міне халықтың арманы орындалды. Ауыл тұрғындарының айтуынша жасыл желек көбейсе ауа тазарады. Сондай-ақ ел жұрттың бір мезгіл демалуына да септігін тегізбек және орталық көшеге сән беріп тұрады. Ауылымызда саябақ ашылып, мынандай жас ағаш талдар отырғызылып жатқанына өте қуанышты. Ертең-ақ бұл бала шағамыздың келесі ұрпақтың игілігіне жасалып жатқан шаруа. Біздің уақытымыз өтіп барады енді мысалы. Негізі бұл жастар үшін, ұрпақтың келешегі үшін істеліп жатқан игі шара. Ертең бір 2-3 жылдан кейін келсеңіздер жігіттер, осы саябақтың ішінде жайқалған бұл ағаштың ішінде мүмкін әңгімелесерміз деген тілектемін. Елге бірлік, еңбекке береке берсін. Көкбөрі Керней баба қоры бұған дейін осы ауылдағы девиантты балалар оқитын облыстық мектепке де жәрдем берген. Сонымен қатар басқа да шараларға қолдау көрсетіп келеді. Ондағы мақсат халықтың әлеуметтік төмен топтарына қайырымдылық жасау, әрі жергілікті елді мекендерде атқарушы билік органдары мен мемлекеттік бағдарламаны бірлесе атқару дейді шараны ұйымдастырушылар. Елбасымыздың қане жаңғыру мақаласының аясында туған жер бағдарламасында экология және абаттату деген бағыт алатын болсақ, соған сәйкес ерікті түрде елге жерге деген сүйіспеншілігімді сөзбен емес іспен көрсетейін. Тек қана қордың емес жергілікті тұрғындардың да қатысуымен болып жатқан бұл іс әрекет болашақта бұл істің біз жемісін көреміз деген ойдамыз. Бұл әрі де кеңейтіліп, мына жердің бәрі тегістеліп, қосымша демалыс орындары салынады дегеніміз.
Осынау қайырымдылық шарасы жастарға өнеге және басқа да ауыл азаматтарына үлгі болмақ. Болашақта бұл саябақ кеңейтіліп, абаттандыру жұмыстары жүргізілмек. Тиісті шараларды атқаруға қайырымдылық қорының мүшелері мен жергілікті әкімдікте атсалыспақ. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық волейбол клубы жабылуы мүмкін. Жекешелендірудің 2016-2020 жылғы кешенді жоспарына сәйкес екі мәрте сатылымға шығарылған Қарағанды волейбол командасы жеке меншікке өтпесе, өз жұмысын тоқтатады. Осылай деп мәлімдеме жасаған облыстық спорт басқармасы сатылуға тиісті басқа да спорттық ұжымдар туралы баспасөз мәслихатында хабарлады. Қазақстан Республикасының үкіметі ағымдағы жылдың сәуір айында жекешелендіру жоспарына өзгерістер мен толықтырулар енгізген болатын. Жаңа өзгерістерге сай Қарағанды облысындағы бірқатар мемлекеттік нысандар мен ұйымдар бәсекелестік ортаға беру туралы шешім шығарылған. Жоспар бойынша ағымдағы жылы аймағымыз бойынша 24 ұйым сатылымға шығарылады деген жоспар бар. Жаппай жекешелендірудің екінші толқынына кірген спорттық нысандардан басқа мемлекеттік меншіктегі ғимараттар мен ұйымдар бар. Қазір жыл соңына дейін 5 ұйымды саудаға шығару жөнінде жұмыстар атқарылатын болады. Ал волейбол клубына келетін болсақ, егер клуб сатылатын болса, сатып алушы тарап 10 жылға дейін клубтың негізгі қызметін өзгертуге құқығы жоқ. Сондықтан клуб сатылған күннің өзінде әрі қарай спорттық жолын жалғастыра береді. Бұған дейін екі мәрте сатылымға қойылған Қарағанды волейбол клубы 2009 жылы құрылған болатын. Осы уақытқа дейін ел премьер-лигасының бірнеше дүркін жеңімпаз атанып, 12 спорт шебері шыққан команда халықаралық жарыстарда да жүлделі орындардан көрініп жүр. Жалпы спорт клубта 96 бала тәрбиеленіп жатыр. Жекешелендіру жоспарына сәйкес біздің волейбол клубымызда сатылымға шығарылады. Сату дегеніміз спортқа жасалған қиянат деп емес, бәсекелестік ортаға жіберу деп түсіну қажет. Жекеменшікке өтетін болса, керісінше бәсекелестік арқылы дамитын болады. Өздеріңіз білесіздер, волейбол ең танымал спорт түрі. Сол себепті клуб жұмысын тоқтатады деп ойламаймын. Айта кетейік, осы уақытқа дейін облыс бойынша 4 мемлекеттік ұйым жеке меншікке өткізілсе, 5 ұйымға қатысты тарату рәсімдері жүргізілуде. Сондай ақ Қарағанды облыстық спорт басқармасының өкілдері Шахтер мен Сарыарқа клубтары да ағымдағы жылы сатылымға шығарылатынын айтты. Ал 3-ші мәрте саудаға салынғалы отырған волейбол клубының қазіргі бағасы 2.410.448 теңгеге дейін төмендетілді. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал футболдан Қазақстан премьер-лигасының 19-шы туры аясында қарағандылық Шахтер сырт алаңда ордабасымен кездесіп, бірде 0 есебімен ұтылып қалды. Соңғы екі турда да жеңіліс тапқан жерлестеріміз турнирлік кестенің 9-шы орнына дейін түсіп қалды. Шымкентте өткен ойында күн райы 40 градусқа дейін көтеріліп, қос командаға да біршама ыңғайсыздық танытты. Аса қажетті ұпай беретін кездесуде қос тарап таянып қалмады. Алғашқы 45 минуттықта кеншілер командасы өткір шабуыл ұйымдастырғанымен нәтижесі аяқталып жатты. Бірінші таймда андысқан қарсыластар үзіліске тең есеппен аттанды. Ал ойын екінші кезеңінде бірден алма-кезек шабуылдарға иек артқан қос команда бір-бірден гол соққан болатын, бірақ төреші екі голды да есепке алмады. Ойынның 74-ші минутында ордабасылықтар оңтайлы сәтті пайдаланып есеп ашты. Екінші таймның соңына қарай айып добын орындауға мүмкіндік алған шахтерліктер есепті теңестіргенде болған, бірақ ойынға тағы да төреші араласып, соғылған голды санамады. Ойын сонда журналистермен сұхбаттасқан Шахтер футбол клубының бас бапкері Саулюс Шермелис командасына кінә артпай керісінше алғысын білдірді. Себебі бапкер 40 градус ыстықта тартысты ойын көрсету оны емес дейді. Енді келесі кездесуде жерлестеріміз 15-ші шілде күні өз алаңында Көкшетаулы Оқжетпеске қарсы ойнайтын болады. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығыңызбен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман болыңыз.